Қазіргі уақытта WhatsApp мессенджерінде алаяқтық хаттар таратылуда. Хабарламада сілтеме бар. Оны басқан кезде ықтимал жәбірленуші сұрақтарға жауап беріп, жеңіл ұтыс ойынына қатысатын сайтқа өтеді. Ал ақшалай сыйлықты алу үшін достарыңыз бен туыстарыңызға сілтемесі бар хабарлама жіберуіңіз керек. Шындыққа жанаспайтын ақпаратқа сенгендер алаяқтардың арбауына түсуі мүмкін. Ақпарат шындыққа жанаспайды. Бұл туралы фишингтік схеманың бірі және оны алаяқтар азаматтардың телефондарына зиянды бағдарламаларды жүктеп алу үшін пайдаланады. Олардың көмегімен шабуылдаушылар телефондағы барлық ақпаратқа, оның ішінде банктік мобильді қосымшаларға толық қол жеткізе алады. Осылайша қауіпті бағдарламаны жүктеп алу кезінде адам өз ақшасын жоғалтуы мүмкін. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 274-ші бабына сәйкес көрінеу жалған ақпарат таратқан үшін 7 жылға дейінгі мерзімге айыппұл, түзеу жұмыста шектеу немесе бас бостандығын айыру түріндегі жаза қолданылуы мүмкін.